Алда көретіндеріңіз Хит ТВ арнасында. Танымал режиссер Есмұхан Обаев азан шақырып қойған атын неге жұрттан жасырады? Кейбірі жақсат қойды, менікі ара емес, бір емес ат. Жеңіс дейді, соғыстан келген. 20 жыл отасқан жарын бүгінде қалай сағынышпен еске алады? Сағындым сен ай, сағындым сен ой, күлім көжеркем деген. Ал айнымас досы болған марқұм Заманбек Нұрқаділов жайлы қандай естеліктермен бөлісті? Қолтықтасып 25-25 дейдің гармошкасы болады. Аламызды тартамызды шаңдатып, қазір сол тұр, сол шаңдар. Халық артисіне бірден 4 бөлмелі пәтер сыйлаған кім? Ана үйің сат өткізуге қағаз алып кеппер, ертең 4 көңіл үй берем деді. Кеш жарық құрметті көрермен, эфирде менің өмірім бағдарламасы. Сіздермен бірге Айгүл Ысқақ. Бүгін бізде қонақта халық артисі, Тарлан сыйлығының лауреаты, әрі белді актер, театр режиссері Есмұхан Обаев ағамыз қонақта. Кеш жарық аға, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Біздің төрімізге кеп жайғасқаныңызға өте қуаныштымыз. Сізді енді біз аңыз адам ретінде білеміз. Бәрі белді. Аға, бізге уақыт бөліп келгеніңізге алғысымыз айтқымыз келеді. Осы сұхбатқа шақырғанда уақытыңызды бөліп, Аллаға шүкір мінеке келіп отырсыз, қуаныштымыз көргенімізге. Ең бірінші айтады ғой, қазақта өзі үйге келген қонақты құтты қонақ деп қарсы аламыз, берекелі қонақ деп. Сізді әрине өзіміздің құрметті ардагеріміз ретінде қарсы алып отырған жайымыз бар. Ал қал жағдайыңыз қалай аға? Үй іші бәрі жақсы ма? Жағдай көпшілікпен бірдей. Баяғыда Сәбит Мұқановтан сұраған екен. Сәбе, осы қалай тұрып атсыз, не қам болып жатыр деп. Шырағыма, мен Сәбит Мұқановтың адаммын. Елдің халқы қалай өмір сүреді, мен солай өмір сүремін. Сонда қаражатыңыз қалай деген. Құдай, халық қалай күн көріп жатыр, мен солай күн көріп. Соны шықпайды дейді. Солай қандай халықтың ішінде жүрміз ғой енді, қазіргі уақыт бойынша. Тіпті мынау сіз сияқты мынандай студияда отырып, үлкен передач жасап, бір проблемалар көтеріп, басқалар жөнінде ақылдасатындай уақытты ой бөліп тұрады. Мынау ой, ол қазіргі мынау дүниежүзілік соғысқа айналып кете ме деген қауіппенен адам қорқынышқа, үрейге. Мына біздің індет деген ауру өзі бір жаман настроение тастады халыққа. Дүние әлемінің халық. Соның бірі біз, тем более кәрі шалдар. Енді шал болғанмен де әлі мал болғанымыз жоқ. Жұмыс істейміз, әлі де сабақ береміз, әлі де профессор деген міндетті алып жүрміз. Бірінші Құдайға, екінші өнерге, үшінші халыққа рахмет. Сондай күн кешіп жатырмыз, ел аман, жұрт тыныш, балалар аман. Ендігі жақсылық сол балалардікі, халықтікі, елдікі. Ел мен егіз адамдар аман болса, біздің де өміріміз кішкене ұзарар. Бірақ қазақтың көрмеген қиындығы жоқ. Туғаннан бері қаратай көріп жатқанның бәрі азап, қуғын сүргін, шапқындық, жер, су, талас, тартыс, шекара. Міне сол шекараның ақырымен неменеге алып кеттік, көрдіңіз. Сондықтан тыныштық болса екен дейміз біздікі. Ал үстелдің үстінен шығып алып, Құдайға қарап отырып, жайын-шейін Алладан рызақ сұрап отыратын шалдар емес, біз активна жанымыз да ауырады, жүрек те ауырады. Өйткені бәрін өз қолыңызбен құйғансыз, өз көзіңізбен көргенсіз деген сияқты. Кешегі жайнап тұрған біздің осы жақсылығымызды көре алмайды ғой. Өйткені біз тәуелсіз елміз ғой. Біз ешкімге бағынбаймыз ғой. Күнде сіздің хабарыңызды көрген кезде, сіздің передачаларыңызды көрген кезде мен айтам, бүгін не айтар екен? Рахмет аға. Таңертең қысқасқаны бастап кетсе, әй керегі жоқ қойың деп. Ал как проблема поднимать? Қазір күнде проблема. Бүгін телевидениені мен театрдың, жалпы өнердің орны, рөлі өте бөлек. Сондықтан қарап отыруға, ойламай жүруге болмайды. Ойдың кезі. Бірақ соны Құдай қайғы қасіретін артаман алып кетіп, жылылығын бері қаратай алып кетіп. Өйткені біз ешкімге тиіспейміз. Ешкімде шаруамыз жоқ.
тұрсақ ата жерімізде тұрып жатырмыз, елімізде тұрып жатырмыз. Елдің бәрін өзіміз қалып келіп, қолтықтасып, бауыр басып жатырмыз. Сондықтан Құдай ниеті жақсы адамға жақсы берді. Баяғыда менің бір досым сұрайды. Биыл курс қабылдапсың ғой, тағы да бір жақсы балаларды алыпсың ғой, неге осы сен қабылдай бересің жақсыларды? Дедім, Құдай деген справедливый адам. Өзің жақсы болсаң, Құдай айтады, осы бір жақсы деме. Байқұс өзі айтып, ауылдың баласы, қалқош, әке-шешесін бағып жүр. Жарайды, осыған бір жақсы балаларды беріңдерші. Талантты балаларды ертең атын шығарып жүрсін. Деген кезде келе қалады. Осы қазіргі өнерде, енді оларды оралып кейін айтпаймыз ғой, қазір айтып кетейін. Қазір солар өнердің алдында жүр. Солар маман болсын деп халықпен бірге айтқанда аналарды кәдімгідей сыналап тұрып кіргізіп қойып айтамыз. Оқушы деген адамның жанына жақындап келеді. Қазір біздің енді өзіміз олып болса, ой, анау кімнің айтсам тұмағын өл қопты қойысыңдар ма, ол айтты. Көрдіңіз бе? Адам өмірін паралайды. Өзіңіз ауыз толтырып айтатын шәкірттеріңіз айта кетіңіз енді осы әңгіменің басын бастадық қой. Енді менің шәкірттерімнің алда 70-ке болды, ұят болса айтайық. Өйткені мен бітірдім, 4-ші курс, арасы 4 жыл бізде. Бірінші режиссерларды дайындайтын факультетке келіп түстім. Еврей Абрам Львович Мадиевский мұғаліміміз бар, Ленинградта. Кейін шет мемлекетке барып қайтыс болды. Тоқпанов дейтін мұғаліміміз бар, ол кісі актер шеберлігінен сабақ береді. Міне солардан қазір тараған балалар, қазіргі менің балаларым. Солардың немересі ғой, мендікі балалар. Өзімде 54 бала бар. Жазып қоямын оны бір. Жазғанда олардан шай ішейін, ямаса пиво ішейін деп жазып қоймаймын. Осы қайдан жылған? Осы не болып қалды? Осы көрмеген, осы әйелінен таяқ жеп жүріп. Сол келінді алмай-ақ қой деп едім, болмай қойып. Деп шығамыз ғой. Ұйқысыз сағат 4-терде түнгі. Ана дүниеде сағат 2 мен 4-тің арасында оянған жаман. Соңғы сол оянып алғаннан кейін ұйықтай алмайсыз, сол жаман. Сол жерде проблеманың бәрі келеді. Осын шешейін, осыған барайын, осын айтайын, осын деп отқан кезде таң атады. Таң атқаннан кейін ұйқы ашылады. Қарасаң жан-жағында түс сияқты бағанағының бәрі. Оның бәрі кәрілік демес. Оның бәрі мынау өнер адам секемдіктен демес. Жалпы оның көбі адамның обеспокоенность, біреу туралы. Ойлану ба? Сізді міне айттыңыз, жаңа бір сөзіңіз уже менің басымда жүр. Ауылдан келдік, мынау жерімде бір қара дақ түсіп қалыпты, сол камераға. Қазір қыздарыңыз сондай дақтармен күресіп әуре сіздің қыздардың да. Қалай қайтеміз? Меніңше сіздің камераларда ойдың орны бөлек болу керек сияқты. Соның көйін жаңалықтың бәрі жақсылықпен бірінші келетін сияқты менің түсінігімде. Соның көйін сол анау күнде ел арасында жүрген шешілмей жатқан проблемалардың шешілгені рахат. Сіздерді қазір құттықтап қояды, не істедім? Ана біздің ұлттық деген кличкамыз бар ғой, әуезовтен. Соған мысал үшін 30% еңбегі қосып жатыр. Ең аз алатын біздің студенттер, біздің мұғалімдер, әртістер, студенттер ғой қазір. Сондықтан осы жерге кіргенде сол жаңалықпен келді. Құтты болсын, берекелі болсын. Оны айта беруге болады. Өйткені уже президент қол қойғаннан кейін. Сондықтан мынау өнердің өскендігі, адамның ақылының өскендігі, парасаттың өскендігі, жан әлемінің өскендігі. Осының бәрін ұстай білетін және қуыра білетін бұл журналист. Қалай жүргізе солай болады. Дұрыс айтасыз. Журналист келе жатқанда көруге болады. Жүрісінен. 9-шы класс бітірген екен ғой, біздің келгендікі болды ғой. Былай бүйтіп отыр. Ал басқа біреу келсе, ойбай Көкшетау ғой дайындалайын. Өмірде өзі сол ғой. Рахмет аға. Енді Кеген деп айтып қалдыңыз, сіздің әрине туған жеріңіз, өсіп өнген жеріңіз, Кеген ауылы. Сол ауылдың жусан иісін аңсап, жиі барып тұратын шығарсыз?
көп мүмкіндік болмайды, бірақ барып тұрамын. Анау жаңағы сіз айтқан кегендік дегенде Асқар Сүлейменов дейтін досымыз болды ғой біздің. Ұлы театровед, критик, литературовед, ақылды ғаламат. Сол ылғи айтатын бірдеңе болса. Так, мынау Созақский. Жүрмеңдер, былай жүріңдер, шахмат. Айтқанда сол Созақский, Кегенский деген ауылдан келген балаларымыз біз. Сол Кегеніңді, жаңағы Созағыңызды қатты сағынасың. Білмеймін елдің қалай болатын. Мен байқұс әйтеуір ол кезде машинамыз да жоқ қой. Автобуста жүрмейді ғой. Біздің студент кезімізде уже. Бір нашарлау кезі болды. Біз өз оңбаған поколениеміз. Ниетіміз жаман болу керек деп ойлаймын. Неге десеңіз, ылғи неудачный. Тудық, соғыс басталып кетті, ұрып атыр тарыстан. Одан тәуір бола деп едік, соғыс ұзақ кетті. Соғыс енді бітті, ура деген кезде қаранан келді, ағынан жоғалды. Студент келді, Хрущев келді, тағы құртты. Сөйтіп ылғи біреуінен құтылсаң, екіншісі, үшінші, ылғи азапты жылдар. Сөйтіп жүрген кезде студент болып, семья бағалмай қаласың. Сөйтіп жүрген кезде уже шал болуға айналасың. Сонымен өмір өтті де кетті. Өкініш көп, бірақ ол өкініштің бәрін санаменен, зердеменен жүрегіңіздің үстіне клапанға қойып қойсаңыз, сол өзі бүйтіп ақырын ұрып тұрса болады. А тоқтаса болмайды. Тоқтағанда көп қиналмайды адам. Бірақ тоқтаған өкініш әлі жұмыс көп. Деген. Азан шақырып қойған атыңыз Жеңісхан екен. Есімхан деген атқа қалай тап болдыңыз? Енді бұл өзі ұзақтаған күме қысқа қылып айтсам, сол кезде ат қоятын адамдар ауылда молдалар болды. Сүрінген ат қойғанда оған документ дайын тұрмайды. Бала биыл туса, мен мысал үшін 42-ші жыл тудым. Маған әкем барады да, сол 52-ші жыл ма, 62-ші жыл ма документ сұрап барады. Ай, бір документ беріңдерші, менің үйімде туып еді. Атын ұмытып қалдым баламның, 6-шы балам ғой менің. Аты кім еді әкеңнің? Кім еді дейді да, ат қайсысы келеді, соны айта салады, соны сельсовет жаза салады. Сондықтан біздің атымыз сельсоветке байланысты. Кейбір жақсат қойды, енді менікі ара емес, бер емес ат. Жалпы өнер адамына ондайға аты жақсы бір недер болады, звучный. Мысалы үшін Айгүлдегі. Ой, рахмет. Айгүл. Ұшып тұрған. Есімі қан. Өте жақсы әсер. Сонда солай қоя салған ғой, басқа балалардікінің бәрі енді более-менее уақытына байланысты. Жеңіс дейді, соғыстан келген. Соның көйін сөйтіп кетеді, біз өзі 12 баламыз, бір әке бір шешеден. Әкемізде шешемізде еңбек құр болған болу керек. Балалар дүниеге әкеліп, бәрі қазір біз жалпы Құдай енді көптік жасамасын, 64 адамның маңында бір фамилияда адамдар бармыз. Менің өзімнің мысалы 5 немерем бар. Оның бәрі обайып тұр. Інімде бар, қарындасымда бар, бәрі. Солай кете береді. Сондай шәйттармен қойылып кеткен ғой. Бірақ аттың несі жоқ, Есаға дейді мысал үшін мені. Есаға дегені ғой енді. Жас кезімнен уже театрға келгенен, ел аға, сер аға, ғабе деп театрда өзі ататамайды. Кличка сияқты, құрмет үлкен. Сер ағаның ешкім серке екенін білмейді атын. Сер аға дейді. Ел аға дейді, елі боям рызақ. Сол шалдарменен бірге жұмыс деген бақытты адам. Сұрымлан көп көріне бермес бақыт. Бірақ ішім бақыт. Соларменен бірге фильм түсірдік, спектакльдер қойдық, гастрольдерде жүрдік, сол кісілердің шамаданын көтердік. Сол кісілерді ағалап қасында шапқылап жүріп өнерін көрдік. Сондай қазақтың ұлы шалдардың ізін басып жүріп, сол шалдар менің жасыма келгенде о дүниеге қош айтысып кетіп қалды. Сол кісілерді еске аласың. Өзіңіз айтқандай. Сол кісілердің ат қою деп соларды айтыңыз. Ол бір халықтың аты сияқты. Бала кезімізде біз
әкеміз ана баласын көптігінен ба біздерге жақсы қарады. Мен не помню, чтобы әкем ұрсып или ұрып, я болмаса үйден қуып шығып, я болмаса қашып өйтіп жүрген. Оның бәрі бір түрлі анау адамның өзінің статусына байланысты. Сонда үйде көп балалы адамдардың балалары туған кезде соның статусын қойып қояды өздері. Енді жеңгелерім мысалы үшін еркем дейді, бірдеме дейді, ерке қыз дейді, ай жақсым дейді, күнім дейді, түнім дейді, күлім дейді. Ал қойғанда атты, сол образный қойылған дүние анаған не болып тиеді, бақыт болып тиеді. Атты алып жүрудің өзі бір үлкен шаруа. Сөзіңіз аузыңызда ата-анаңыз жайлы айтып кеттіңіз өзіңіздің. Әкем ешқашан маған ұрыспаған, ұрмаған деген сияқты. Әр қазақтың баласы енді дегенмен қамшы жеп, таяқ жеп өскен балалар ғой ауылда. Иә, өзіңіз қандай әке болдыңыз? Өзім эмоциональный әкемін. Балаларыма лап еткізіп замечание жасай саламын. Көңілі келді ме, келмеді ме? Өзімше бір тірі жүрген бауыржан момышұлы сияқты ғой. Оны бірақ зілді емес ол. Еркелетіп барып, сол ашуын қайтаратындай, ямаса кішкентай тоқтататындай қып қана айтамын мен. Енді қыз бала менікінің бәрі, балаларым, немерелерім. Көбі қыз бала. Өз балаларыңыз? Төртеуі қыз бала, біреуі ұл бала. Ол немерелеріңіз? Немерелерім. Ал өзіңіздің? Өзімнің 3 қызым бар. Өзі Алла тағала маған сол қыздардан бақыт берген болу керек. Өмірімнің қиынын да, жақсылығын да сол балаларыммен өткізіп қой. Солардың қасынан 1 метр кеткен емес. Мен оларды сол қыздар деген қалай зекуге болады. Ол сен айтпасаңды қарайды да болды, көз жасқа толады, парша-парша болады. Онымен қалай сөйлесем? Бір күн айландыруым керек. Мен сонда жаңағыдай қасынан өтіп кетем. Бая екеуі бірімен бірі ағылшынша сөйлесіп атады. Шоу. Сұраңдар, шал бүгін үйде бола ма екен? Біз киноға барсақ деген сияқты айтады ғой. Сонда ағылшыншасын мен ағылшынша жауап берем. Білмеймін ғой, білмесемді соғып қалам. Өтірікті дүңк өткізіп. Сол кезде аналар күледі да, тоқтай қалады, ашуы да бәрі де келеді. Жалпы негізінде балалармен өмір сүру сондай бақыт. Мен білмеймін, осы гастрольдерге ұзақ жақтарға кетпесек, басқа уақыттың бәрінде балаларым қасында. Балаларсыз өмір сүру невозможно. Содан солар не ойлап жатыр? Түнде балам 11:30-да ма келді. Соревнованиеға бар. Немерем. Ол келгенше мен ұйықтауым жоқ. А неге ұйықтаймын? Біреу тықырып алса, подъезден біреу күтіп алды ма, біреу соғып кетті ма, біреу неғып кетті ма? Бұның бәрі забота ғой. Сол забота адамды жасартады. Сол забота адамды ширықтырып ұстайды. Сол забота адамды жауапкершілікпен ұстайды. Сондықтан озабоченный болу үшін немере керек, шөбере керек. Құдай қаласа енді көретін шығармыз деп отырмыз. Аллаға рахмет. Күні бүгін алып кетемді сөзі біледі. Осыншама жыл жасадық, ғасыр жасадық. Почти 80 деген үлкен жасық. Жақсылықты да көрдік, жамандықты да көрдік. Халық әртісі болдық бір жақты жүріп. Лауреат сондаймындай дегендеріңіздің бәрін 20 жаста мынау Чуздан Калинде тұрған. Чуздан бастап алып едім, соның өзі орын жақсы болды деймін, қазір пошташып бар. Сондықтан жолы болғыш жігіттердің бірі деп санауға болады мен. Профессиядан жолым болды, достардан жолым болды. Соның жалпы денсаулықтан да жолым жақсы. Құдайға да күнәсі көзге дейін 2 вокал сараны шық қоюға болады. Денге саулық, дертке шипа болсын деп тарс еткіз. Деп отыра береміз. Сол сияқты. Оның бәрі көңілге байланысты. Ал көңілі қиын кезде жаңағы басынан бастадық қой сіздеріміз.
көңілі қиын кезде ол енді сіңбейді. Апамыз өмірден өткелі 15 жылдай уақыт болды, 15 жыл. Жақсы адам еді. Әлгі ғашық болдық, сүйдік, күйттік, мүйттік десең, біреу телевизордан көруі мүмкін ғой. Бұл кісі тоймай ма немене? 80-де отырып, ona шөберелерін айтады, сөзін айтып отыр. Махаббат қартаймайды. Махаббат та бір сіркіреген жаңбыр сияқты. Бытыратып жауады. Жаңбырша жауады. Сол Тюзда келіп, жұмыс істедім де, мен жерде, ол кезде Совет үкіметінің театрларының бәрі бір-ақ жерге бағынады. Соның арқасында мәдениет министрінің Жексенбек Еркінбек істейтін. Повезло мне, с хорошими людьми я работал. Сол кісі 20 жыл министр болды. Сол кісі бір күн шақырып алды да айтты. Есім қуат, сен мұна Тюзды қайтесің? Уже пәленбай спектакль қойдым. Жақсы үлкен спектакльдер қойдым. Айты туған төні, ревизор, абай, сондай. Кәдімде уже атым шығып, режиссер кім десе мынау дейтіндей. Басқа театрлар шақыртып спектакльдер қойып, Қырғызда қойып жүрдім ол кезде. Сондай бір шалқып, балқып жүрген кезімде шақыртып айтты, Семейге барсаңыз қайтеді 1 жылға. Режиссер жоқ, Байдан Омаров бар еді, мен кетіп қалды Алматыға. Ол кісі қайтыс болып кетті. Жарайды, сөз жоқ. Сөйтіп жүріп, сол Семейде барған күні Алладан сұрадым, Құдайдан сұрадым, Абайдан сұрадым. Абай ака, жеріңізге келіп, ешкім жоқ, адам танымайды. Өзім оққанымды ғана танимын, сізді ғана білем, Абай аға. Қолда қоршықтай бер. Жаңа мен елін кіріп бір жатып айтам. Я Алла, қолда көр, қолдықтай бер. Соның сояққа 1 жылға барған ағаңыз, 20 жыл сөйерде еңбек етті. 20 жылда қанша халық артистері шықты о жерден. 20 жылда қанша драматургтар, Тахауи Ахтановтар түгел қазақтың қасқамаңдай жазушылардың пьесалары қойылды, переводтар қойылды, жаңа театр салынды. Осы театр салыну үшін қазіргі несін күні көрсетті ғой телевизордан. Мен Москвада 6 ай командировкада жүрген адам. Соны бітіріп, салып беріп, театрын өткізіп, қайтып, өзімнің Әуезов театрына келейін деп отқан кезімде, тағы да бір министр жаңа келді. Өзбекәлі Жәнібек дейді. Ректор болыңыз, өнер академиясын. 20 жыл режиссер болды, жетеді. Сонымен ректор болып, академияға кеттік, бір 6-7 жылға созып. Содан кейін қайтадан өзім Әуезов театрына келдім, қайтадан директор, қайтадан. Мен сізге бәрін бір-ақ сөзбен тез айтып кетіп қалайын деп отқан. Сол өміріңіз өтіп отыр, енді қазір мені жаңа... Семейде жолықтырдыңыз ғой дегенмен, е? Иә, сол Семейде бір қыз 2-3 сіңлісін ертіп парктың ішінде соншама қызы ойнап жүр, қасынан өткен адамдар байқамайды. Күлген кезде анау төбесі сілкінеді. Орыс қыз қарап тұрдым біраз. Байқамайды, адам қарап тұрма, ешкім шаруасы. Тағы бір қатты сәт түскен кезде ортасына барып тұра қалды. Қарағым, неге қазақша көрмейсің? Чо? Қазақша неге көрмейсің? Я не знаю қазақша. Дегенде, о не знаю деген кезде жүрегім таңқыда түсті. Кіріп алды, мені бойлап алды, жеңіп алды. Жаңа ойлап жүргенде, енді қазір сөзінде сүрінген әлгінің артынан еріп жүре бердім, 20 жыл еріп жүрдім. 3 балалы болдық. Адамның төресі болады. Әттен қазақша білмейді. Сондықтан сол театрда әдебиет бөлімін орыс, қазақтан орысқа, орыстан қазаққа аударып отырды. Аудармашы деген профессия бар бізде театрда. Сонда жұмыс істеді. Сол елдің қызы Найман дейтін ел болады. Көп әкелерінің көбі керейлер. Олардың бәрі сол Қостанай облысының қазақтар.
Мен мына Алматы облысының қазағымын. Менікі қазақша бөсу, ол кісілердікі менің бөскенімді тоқтатып, шыңдап жіберді. Осы еліме қайтадан келдім. Бала кезіңізде өзіңіз жаңа ауылыңыз жайлы айтып жатсыз ғой. Осы сәтте біздің естуімізше Заманбек Нұрқаділов ағамызбен көршілес болыпсыз. Бірге доп қуып, бірге ән салып, талай қызық күндерді өткізген екенсіздер. Концерт залының есігін бұзып, бейбілдер өніп кіреміз деп. Осы жайлы айтып жатсыз. Білмеймін, ол өзі көршіңде, бауырды да, жақынды да, алысты да, Алланың өзі бұйырып қондырады дейді ғой. Енді бұл Заманбектің, Жәкеңнің ғаламаты. Адам екен бір білсе, бір білмейді қалып. Қандай жағынан ғаламат? Ең ұлт жанды адам осы кісі. Ең қазақты жақсы көретін кісінің бірі осы кісі. Ең қазақша аңсау айтатын осы кісі. Ең қазақша күрес десең күресетін осы кісі. Қоғамдық қайраткер бол десең болған кісі. Қазір бұл кісілердің заманы келді. Әттең ерте өліп қалды. Тағдыр солай шығады. Сонда бірге тұрдық бір үйдің. Забордың ар жағы, бер жағы болады. Забор деген бізде орысында забор болады. Сонда өнерге жақын. Шұқатай! Мен Шұқатай деген, Жұқатай деген сөз. Жұқа арық болған. Ана бір кітап бар, бір 3 кітап шығарып қойдым. Сол кітаптағы сияқты кітап қарайды, бірдеме қарайды, бәлені тауып берші. Сон бір күні кімнің кітабын сұрады, құдай болсын. Ол кезде уже бұл кісі халыққа таралған, бөлінген, кеше ғана ма 100-ден асып жатыр ғой. Қажымұқан Мұхайт басып. Абдықадыров дейтін жазушы жазған. Соның кітабын сұрады. Соны әкемнен сұрады. Әке, көрдіңіз, ой ана, төсектің басында жатыр. Алып еді, мен қолым жүріп алды, жатып алды. Тұр, кет бой. Бәсе, ол қазақ емес. Неге қазақ емес? Өзбекстанға көшіп кетті ғой дейді. Соған дейін қарап отырады. Ол кісі өзбектерге хат жазды, кішкене қазақ көмектесіңіздер дейді. Көмектескен жоқ. Көмектеспегеннен кетіп қалды. Қайтып келіп әйтеуір Шымкентте туған жерінде қайтыс болды. Сондай сол Заманбек сондай бір. Сол кезде Қажымұқанның намысын ойлап жүр бір жақта. Бұл қайда мынау бергі жылдар ғой ма бергі. Ол кісілердің дүниеден озатыннан. Содан кейін келді де кетті ғой. Содан кейін бұл бір нелерді оригинальный дүниелер жасауда өте тым шебер болды. Сонда шахмат деген ондай бәлелеріміз жоқ, тастары жоқ. Соның барын талдың басын кесіп әкеп күні бойы шалады, оны суарады, оны бұқтырады. Әйтеуір істемейтін бәлесі жоқ. Содан кейін қамшы өру, ондай дегендер қолын қасында қарындасы әпкесі болды, Паша дейтін. Былтырдары ғана қайтыс болды. Бизнесмен еді. Сол Пашаның шаштарын шетіне қиып алып. Сондай бір ауылда бір өзі көшеге де сыймайтын, үйге де сыймайтын адамдар болды. Сондай адам болды, екеуміз қолтықтасып 25 на 25 дейтін гармошкасы болды. Аламызда, тартамызда шаңдатып. Қазір сол тұр, сол шаңдар, сол көшелер. Енді қазір маған миллион сом берсе де өрмен жүре алмаймын мен. Ақша өте алмаймын. Сол ауылда лидер. Сол кезде бұл лидер. Бәріміз. Сабақта отлично оқиды. Бар жоғы уборщицаның ұлы. Шешесі мектепте еден сыпырады. Жарықты. Керемет пысық адам болады. Керемет сән қой адам болады. Сұлу адам болады. Өз балалардың бәрі әдемі. Паша біздемен оқылды. Сол Пашаның өзі керемет. Мінезі де бәрі де ғаламат адам болады. Баяғыда. Мынау ғой мен, ана.
жолдың ар жағы. Осы жерде жер жатып қой, судың ар жағында. Үйде тұр ғой, 2 үй. Сол дүниеден қайтқан кезде біздің ауылдың бір шалы келіп, ой, бұрмау тым құрмаса бір рет ыржақ етіп бір боқташ деп жездесі екен. Жездесін чауып келе жатып, тоқтап. Енді ойнаған ғой, еркелеген. Сонда жыламаған қалып қалма. Бір жылатшы. Сондай қайраткер болды. Осы қалаға өнер адамдардың бәріне жақсылық жасайды. Мұқар Салдың отырған маған да жақсылық жасайды. Мен директор болып келдім, Жүргеновке. Бір күн шақырып жатыр деді телефон. Соның бәрін өзі қарап отыр. Мен оған айтқам жоқ. Директор болдым деп. Ол кезде ар жағы заслуженный деятельмін. Ол жерге профессорлар керек. Ол жерде өзім мұғалімдерім істеп жатыр. Маған шақырып жатыр дегеннен кейін бардым. Ректор Жолдас. Қай совет үкіметінің ректоры, 5 квартира жүрген. Неге сен квартира сұрамайсың? Ой, ұят қой, семейде жаңа үй алып едім. Мүмкін оны сол семейдегі балдыздарыма қалдырып кетіп едім. Бұның сенің онда сотта жіберетін нәрсе екен. Мен сені соттатам. Үйіңді өткіз айтпес сотталасың. 2 үй алуға болмайды, онда совет үкіметі. Ана үйіңді өткізген қағазды алып кеп бер, ертең 4 көңіл үй беремін деді. Бір-ақ күннің ішінде ол жерде өшірте тұрды. Қазіргіде емес, мынау қазіргі 9-я линия Жарокова. Жароковада тұр ғой қазіргі дом управления. Соған бардым да 4 көңіл квартираны алдым ба, қалтама салып кеттім. Бір сутканың ішінде. Сонда айтты, тағы кімде үй жоқ. Сөйтіп жүріп мен ректор кезімде 24 үй берді. Міне, ол кісінің өнерге деген. Сенген біреулерді атақ даңққа ұсынбаса, жүгіріп келіп ұрысып жүреді. Сендер неге ұсынбайсыңдар? Ана Мақпалды неге ұсынбайсыңдар? Керемет әнші. Госпремияны давай берді. Госпремия берді Мақпал. Сонда өз үшін емес мынау. Өнер үшін. Сондықтан өнердің нағыз бағалаушысы. Енді мінез болды, мінезсіз адам боламын. Мінез өз айтқанымен тұрады, шешесіне айтқанын жасап үйренген адам. Сондықтан сондай еді Зәке. Қазақ театрының алтын ғасыры деп қай кезеңді айта аласыз? Біздің әр кезеңнің өзіндік бір жаңағы алтын ғасыр деп айтуға тұратындай ғасырлар болады. Ол ең бірінші режиссураға байланысты. Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбет дейтін СССР-дың халық әртісі, социалистік еңбек ері, Қазақстанның бүтін театрларының бас әкесі, бәріміздің досымыз, ұстазымыз. Сол кісінің 30 жыл істегенде өз театрында 30 жыл. Соның киностудияға кетті. Соның уақытын алтын ғасыр дейді. Ол кісінің бағына орай, ол кезде театрдан шығып болған Асан Әлі Әшімов келді. Мен театрға алдым, онда мен театрдың директоры. Бірден бұндай әртіс қалай? Бос болуы мүмкін. Енді біреулерге өкпелеп ренжіп кетіп қалған шығар. Не татуластыру керек, не алу керек? Алу керек. Сол кісіңіз міне бүгінге дейін жұмыс істеп жатыр. Бұл соның алтын ғасырлары. Нұрмұхан Жантөриннің, Асан Әлі Әшімовтың, Сәбит Оразбаевтың, Фарида Шарипованың, Ыдырыс Ноғайбаевтың кезеңі. Бұл 59 жылдан 89 жылға дейін деуге де болады. Алтын ғасыр. Бұлар сол кезде Отеллоның образын жасады, Дездемонаның образын жасады, күлі классикалық. Мольер түгел кетті. Түгел классикалық репертуар жаңалап кетті. Қазақ драматургтарын аспанға көтеріп кетті. Талантты әртістердің кезі бұл. Жаңағы өзіміз айтып отқан Шолпан Исабековна, Жандарбекованың ол кезде қара көздерді ойнайтын кезде. Самзагүл Шариповалар. Міне осы ғасыр. Енді қазір бері қарай келсеңіз, қазіргі ғасыр, мынау одан кейінгі 20 жылдан кейін сахнаға келген жігіттердің ғасыр деп айтуға болады. Сол үшін Азамат Сұрапбаев, қазіргі осы институттың ректоры, академияның, Жүргенов атындағы.
алтыншы электор, мен төртінші электор, үшінші электор. Айтжанов Берік, менің оқушым. Ғазиза. Ой, көп енді олардың атын. Бірін айтып, бірін айтпай кетсең, соны ертең дағы да ренжіп жүреді. Сондықтан бұл да тағы бір ғасыр. Енді кейінгі ғасыр, мынау кейінгі бітірген балалар, осы биылдар бітірген балалардың ішінде экспериментальный актерский группада бітірген балалар. Вот солардан мен көп үміт күтемін. Олардың бәрі менің оқушым деп айтып отқам жоқ. Олардың бәрі бөлек-бөлек оқушылар. Мысалы үшін жаңағылар Қажиевтің оқушылары бар, режиссурада. Актерский искусствода жаңағы кімнің балалары бар, Нұрған Чақпаевтың режиссерінің. Оның ішінде Асқат Майымеровтың балалары бар. Оның ішінде Машурованың балалары бар. Міне осылар бір бөлек, бұрынғы актерларға, бұрынғы біздің оқушыларымызға, бізге қатар келе шыққан балалардан бөлек. Олардың дүние танымы, интеллектісі бөлек. Бұлар мысалы үшін шыдамды көзбенен, мына сіздің көзіңіз сияқты, сұлу көзбенен қарап тұрған кезде оның не ойлап тұрған, нені айтайын деп тұрған, неге меңзеп тұрған, неге күйзеліп тұрған, бәрін көріп, пьесаны оқымай-ақ шығып кету. Бұл міне актерлік шеберліктің ұландарының көпті. Енді 4 жыл оқытамыз ғой. 4 жыл оқытқанда образ жасау үшін ғой. Хлестаковты жасау үшін, Абайды жасау үшін, Шоқанды жасау үшін. Сол үшін дүние әлемдегі классикалық драматургиялар. Сағат бәрінге дейін неғып отырды, қай уақытта отырды, ол әртіс. Не істеді ол әртіс, соның бәрі зерттейді ғой. Абай қазір келе жатыр еді, Қасқабұлақтан асып жаяу. Не ойлап келе жатыр. Ең шеше алмай келе жатыр. Болыстарға не сөз айтылмай қалды екен. Сондықтан осының бар целый университет. Сондықтан ол да бір мектеп, жаңағы сіз айтқандай. Ол да бір алтын ғасыр дейсіз ғой. Жақсы айтып отырсыз, алтын ғасыр деген жақсы сөзді. Ол көбінекей сол жаңағы творчестволық қауымның ішінде актерға байланысты. Актер жоқ болса ешқандай ғасыр болмайды. Рөлді кім ойнайды, сөзді кім айтады, театрды кім репертуарын жинайды. Бүгінде театрға мықты режиссерге зәру бе, әлде шебер актерларға зәру бе? Екеуіне де зәру деуге болады. Режиссер жаңғыз еш нәрсе істей алмайды актерсіз. Ол қояды, моноспектакль қояды. Қазір мысалы үшін Қарағандының режиссері бізде қойып жатыр. Бірақ оның актер жоқ болса шықпайды ма? Неге шықпайды? Портрет жоқ. Портрет жоқ. Содан актер сол адам арқылы қазір барлық қойылымдарға, қай режиссерға барсаңыз да жер мәселесі, тағы да айтылып отқанымыз. Адамның бостандығы мәселесі, адамның құқығы мәселесі. Бәр солығы тағы да заңға келіп тірелеміз. Егер сонымен ауырған бала, сонымен уже өзін күреске әзірлеген бала, онда ол театрдың баласы. Жай жүрген жоқ ол. Соны іздеп жүр. Содан кейін әлгі екінші рет келген кезде, екінші ма, үшінші наборға келген кезде, енді бізде бір ай ғой, срок. Бір ай тағайындаймыз, бір ай тазалаймыз, оқытамыз, тазалаймыз, көрсетеміз. Сонда сол кезде пісіп келеді. Тауып алуға болады. Содан кейін айтамыз, тұрады әлі бар ғой, әлі бар, әлі 3 күн бар. Биыл 3 күн келмеді, 3 күн бар. 3 күнде лапылдап келіп соқсын. Анау көріп отырады сіздің экзаменіңізді. Мен ашып қоямын біздің экзаменді, дайын, подготовка. Вдруг сіздерден біреулер оқушыларыңыз, бір инспекторларыңыз ба, помощниктеріңіз ба біреу бара қалам десе, бастан аяқ қатысып отыру керек, репетиция. Қалай іздейді, қалай ана бала реагировать етеді, қалай о бала түсінеді, түсінбейді, жақын, таза, ложь, врешь. Лаборатория.
кәдімгі операция сияқты. Сөйтіп жүріп содан әрсіп болады. Көбінесе қазіргі балалар кішкене үстіртін қарайды. Өйткені олардың үстіртін қарайды десе уақыты жоқ. Қазір мысалы үшін киноға прова алды ғой, сізден алып кетті уже киноға прова. Сонда сізден алып кеткенде сізге пәленбай задание берді кетті режиссер. Сіздердің бәрін біліп отырсыз. Күнде көріп жүрсіз телевизордан. Сіз дайын актрисасыз. Дайын актрисамен жұмыс істеуге болмайды. Ол уже застромпованный, уже сыгырный, өз ішінде бәрін ойнап біткен. Ол уже заслуженный артист. Бізде сондай бар. Мына балалар оқуға түскенде 5-ші курста народный артист. 4-ші курста заслуженный артист. 3-ші курста бездарный артист. 3-ші курста отчисление. Шығып кетеді. Бізде міне басқа вуздарға қарағанда ең соңғы курсқа дейін шығара береді. Бізде шықпайды, бізде шықпайды. Бірақ өздері кетпейді. Соның сол кетпегендер барып ертең қаскелеңде дворецтің директоры, бір жерде бір нәрсенің руководителі, бір жерде культураның бастығы, бір жерде директор театр. Осылай жанарын бағатты кетеді. Бір камерасы бар операторлар қазір. Ең жеңіл осы ғой. Біздің кезімізде мынандай кірпіштер болады телевидение. 1 метрде 1 метр. Жалпы енді тағдыр, өмір адамның бір өзі әдемі еске алатын шақтары болады. Сол албырт жастық шағыңыздан қандай да бір қызықты естелік айта аласыз? Бұлай қарасаңыз қызық өмір сүрген сияқтымыз. Өйткені еркіміз өзімізде болды. Независимость дегеніміз өзімізде болды. Тәуелсіз өмір. Тәуелсіздік деген. Тым құрылса енді компьютер жетіп десек, онда да ұрлап жетіп бәбіше. Апам тығып қоятын компьютер. Киімге көп жармадық десек, ағаларымыздың ескі бәтіңкелерін киіп, терезеден қарап тұрып, осы қашан ауырып қалады екен, осының бәтіңкесін киіп алсам деп жүрмін. Оның бәрі де арман сияқты. Киноларды көрдік, көп әсер алдық. Бір кинодан кейін өмір сүргім келмей кететін де кездер болады. Потому что воздействие на человека. Сондықтан сол жақсы өнер жағынан, сол өнердің бір тармақтарынан көп нәрсе алдық-ау деймін. Мысалы үшін Бибігүл апамды бағана басында айтып қалдым ғой. Сол кісі бір концертпен келіп, біздің үйде жатты, онда мен бір 8-ші ма, 9-ші ма класста оқитыншы бар. Кеген ауылына. Кеген ауылына. Онда бізде гостиница деген әлі күнге дейін жоқ. Рахат келді, ананың үйіне бар, сонда жатады дейді, тамағын да бәрін сол береді. Ондай қазір жоқ қой. Коммунизмнің ең бір положительный несі сол, ключ. Сондай кездерде біздің басымыз бос болды. Соның көйін шешелеріміз, әкелеріміз қазіргі біз сияқты қайда барасың? Қай уақытта келесің? Соткыңда кел, ұйықтамайсың. Ондай жоқ еді. Тойған жерде ұйықтайсың, тоңған жерде жылуға ұйықтайсың. Сол кезде біздердің қойны қоншымыз толған бір армандар болды. Бұл арманның не екенін де білмейсің. Сен оның қалай келетінін де білмейсің. Бірақ айтса де, сол арманның образына кірсеңіз, көп дүние шашылады, ашылады. Отырасыз, қызығасыз. Содан барып жаңағы ғашықтық процесіне ауысады. Одан барып жаңағы ағалық процесс, одан барып даналық процесс, одан барып уже аруаққа айналасыз. Сондықтан сол көп нәрсенің, көп жақсы дүниенің адаммен бірге жүруі, ол адамның ниетіне байланысты. Егер человекқа ненавистник болсаңыз, адамды жек көрсеңіз, ештеңе де шықпайды ол адамнан. Жаңғыз өз береді. Соқа басы состайып, жаңғыз өз жүреді. Жүреді де қояды. Ешкіммен общаться етпейді. Көршілердің есігін ашпайды.
Мен бір жүгініп көршімейсің қалам. Вы селились сюда. Аты жөнің кім айналайын? Ооо, туысқаным келді мына бері. Мен бәлем міне үйде тұрам айналайын. Мәк кетіп бара ғой. Сондай общежитийный ритмде өмір сүріп келдік біз. Жалпы бағанадан театр туралы айтып жатырмыз, өмір туралы айтып жатырмыз. Бағдарлама мен өмірім болғаннан кейін сіздің де жаңа жеке өміріңізге тоқталып жатырмыз ғой. Иә. Балаларыңыз туралы сұрап жатырмыз. Қазіргі таңда өзіңіз енді қызыңызбен тұрып жатсыз ғой? Қызымызбен. Өзі бұрынғы марқұм жеңгеңіз, шешеңіз ғой. Сол бір жаңадан алтын ғасыр деген үй салды, міне түрені көрді. Сол алтын ғасырын үй салып тұрғанда екеуміз балконда тұр едік, айтты. Ақсақал, Құдайға шүкір гонорарыңыз келді, ондай-мұндай үлкен дүниелер. Едап болды осы мына біреу салынып отқан үйден үй алсақ қайтеді, қартайғанда жүре алмай қаламыз ғой, жолдан только өту керек. Деп сол кісінің ақылменен уже 3 үй сатып алды. 3 комнатты. 3 бөлмелі? 3 үй, 3 бөлмеліден. Енді 3 қызыма 3 үй керек. Өзіме де үй керек. Сол үйде қазір армансыз өмір сүріп жатырмыз. Бәріміз бір бригада сияқты. Аташкеде бәрі шауып береді. Мен ұйықтап жатамын кейде. Кейде қойып жатамын. Келіп сол маңдайымнан бір иіскейді кетеді. Сол маған укол ұйықтатуға. Көңілімді көтеруге. Ямасы келіп бірдеме сұрайды. Ямасы бір уақыт оянсам, аяқ жағымды ұйықтап жатады. Осының бәрі кәдімгі арыстан ғой. Бөбектерін қасына ертіп жүреді. Біреуін жалайды, біреуін үйрейді, біреуін түртеді. Демек қатар-қатар 3 үйде 3 қызыңыз тұрады ғой қазір? 3 қызымыз тұрады. Және бәріміз бір подъезден кіреміз. Условие солай қойылған. Сол кезде сол Алматымда туғанмын, Алматымда тұр алаулап, айдың нұры аспан деп қойып, балконға шығып. Елім аман, жұртым тыныш болсын деп. Егер жаңағыдай жеңгеңді сағынсақ, болса, соларға не болса, қыс болса мынау, ақ күміс құрау, көңілде сұрау, көңілде бірдеме деп. Сенсіз де жаным шықпай-ақ жүрау, қайдасың, күлім көз еркем, күлімдей көркем, күлім көз еркем, барады ертіп сағыныш, сағындым сен ай, сағындым сен ай, сағындым сен ой, күлім көз еркем деген Ақтановтың бір пьесасында. Махаббат мұңы деген. Сол сияқты осындай мұңлы, кейде ойлы уақыттар өте берсін. Уақыт жақсы қалып келсе болды. Халыққа, елге, жұртқа. Сол жақсы уақыттан жеткен нәтижемізге қуанып жүретіндей ғұмыр берсін Алла. Әумин аға, айтқаныңыз келсін. Жақсылықта, қуанышта қауышайық аға. Сізге де 100 жасаңыз, ғасыр адамысыз. Жаңа айтып жатырмыз, Алла жазса осы сұхбатымыз әлі талай-талай архивтерден табылар. Сізді халық жақсы көреді. Фарида апаның сөзін айтты, бағаға дейді. Шаң басқан әріптіктері табылар, бәлкім. Енді дегенмен халыққа деген еңбегіңіз сіңді, сол еңбекті қазақ елі бағалайды деп ойлаймын. Әлі талай-талай жетістіктерге жетіп, өзіңіздің артыңыздан ерген немере шөберелеріңіз қызығымен мақтанып отырады деген ойдамын. Рахмет. Олай болса, құрметті ағайын, келесі сенбіде аман-есен жүздескенше сау саламатта болыңыздар. Әр күніміз қуанышқа, жақсылыққа толы болсын. Сізге рахмет. Бір ауыз тілектер айтқыздыңыз, мен еркіндік жасадыңыз. Редактор ретінде редактировать етіп, ойды редактировать еткеннен жаман дүние жоқ деп ойлаймын. Адамның ойы независимый. Сондықтан сізге үлкен рахмет. Зданияңыздан шығып атқан сұрақтарға, алып атқан жауаптарға
болып жатқан событияларға реагировать етіп отырады екенсіз, современный очень. Отырып аласа, ал керек, отырыңыз, бастаймыз, адам. Оның керек жоқ екен. Сізде интеллектуальный дәрежесі биік, жүргізуші ханымменен хабарласып болғаныма өте қуаныштымын. Сіз де біздің оқушымыздың бірісіз. Так что жақсылық, сәттілік 4-ші властьта. Осы 4-ші властьтың 4-і түгел болсын. Аллах. Бұл менің өмірім.